Өткенсіз бүгін жоқ. Бұл Талдықорғанның облыс боп құрылғанына 80 жыл. Тарих бетін таразыласақ, содан бері өңірде талай өзгеріс болды. Ескелер естеліктерде жетерлік. Бұл аймақ 1944 жылы 15 наурызда Алматы облысының оңтүстік бөлігінен шаңырақ көтерген. Бүгінде тыныс-тіршілігі түрленіп, дамудың даңғыл жолына аяқ басып келеді. Атаулы датаға орай Мұхамеджан Тынышбаев музейінде тарихи құндылықтар және ұмытылмас деректер тақырыбында көшпелі көрме өтті. Мәдени шараға жайлы тілшіміз сабақтайды. 1973 жылы КСРО президиумының жарлығына сәйкес Талдықорған облысы Ленин орденмен марапатталған болатын. Сол мадақтаманың түп нұсқасы бүгінгі көрмеге қойылды. Мұндағы ең құнды жәдігерде осы. Сондай-ақ ерекше көзге түсетін экспонаттың бірі Талдықорған қант зауытының 50 жылдық мерейтойына арналып шекерден жасалған сол кезеңдегі елтаңба. Екіншісі жетісулық коллекционер Марат Хасеновтың 1978 жылы мұражай қорына өткізген Талдықорған кілті. Көрмеге Алматы қаласында орталық архив, және өзіміздің Жетісу облыстық архиві, және Мұхамеджан Тынышбайұлы музей қорындағы Жетісу облысына қатысты материалдар мен заттар қойылып отыр. Жалпы көрмеге 60-тан астам экспонат қойылды, соның ішінде 27-сі түпнұсқа экспонаттар. Сонымен қатар Талдықорғанның көнеден келе жатқан осы Жетісу өңіріне байланысты жақсы фото суреттер, яғни фото құжаттары бар бізде. Сонымен қатар ең алғаш облыс құрылған кездегі жаңағы қаулылар шыққан осы облыстық архивтан архив қоймаларында сақтаулы өте құнды жәдігерлер, яғни жаңағы құжаттар. Соның бәрін көпшіліктің назарына ұсынып отырмыз. Көшпелі көрмеде облыс құрылған сәтте өңірдің дамуына өлшеусіз үлес қосқан Нұрмолда Алдабергенов, Жұлан Сыздықов, Зілиха Тамшыбаева сынды тұлғалардың құнды құжаттары қойылды. Жалпы Жетісу жерінен Талдықорған топырағынан шыққан азаматтардың еңбегі елесінде, бұл жайлы айтыскер ақын Бегар Шойбеков кезекті бір жыр додасында былай дейді. Жетісу алтын құрсақ мекенсің ғой, қазаққа жампоздарды үйіп берген. Әйтеуір сен баптаған сәйгүліктер, атыңды түсірген жоқ биіктерден. Ол енді Қазақ СССР жоғарғы кеңесінде істеген Кемел Тоқаев, Шаймұхаммед Сапиев, социалистік еңбегері, Бижамал Рамазанова, мынау алғашқы ет сүт өнеркәсібін басқарған министрлер Шағыров. Бізде өсіп өніп, бізде қызмет жасап, республикалық деңгейге көтеріліп, бізге халқына еңбек жасаған адамдар. Шараға қатысқан оқушылар да өңір жайлы біршама жаңа деректермен танысты. Жеткіншектер көрменің арқасында өздері тұратын мекеннің тарихынан, бұл жерден шыққан тұлғалардың өмір жолынан хабардар болғанын айтады. Осы көрмеге келіп, ағаларымыздан естіп жатым. Осы Жетісу жерінен көптеген танымал адамдар шығыпты, ақындар жазушылар. Мен сол өскен кезде сол ақын жазушылар сияқты мықты танымал адам болғым келеді. Жетісу облысының орталығына айналған шаһар жанданып келеді. Құрышқолды құрылысшылардың қажырлы еңбегінің арқасы. Тамырын тереңге жайған өңір әлі де өркендеп өсе берері сөзсіз. Ернұр Медет, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған.